Алып келіп жатқан мына жерде орыс қызымызды, қазақ қызымызды әкеліп итеріп жатқан көріп жатық та. Үндемей отырмай, короче, келіп, а то мына жер болды, белгілі ғой, жоқ қыламыз или бұл жерде жоқ қыламыз. Ондай сөзге жеткізбейміз. Жеткізбеу үшін тұру керек та. Бұлар басшысы жоқ па? Ешқандай басшысы жоқ. Короче, мына өртеніп жоқ болады да. Короче, өлетін өледі, кететін кетеді. Біз тазасын қазып, бірінші сөзбен сөйлесуге келіп тұрмыз негізінде, сөзбен сөйлесуге. А если ондай болмай ма, бізде мына жақта қазір, ана жерде 1000 адам ана жақта күтіп тұр. Мынау Жұлдыздың балдары, мына жерде бәрі шықты, бәрі тұрды. Біз бірінші сөйлесіп алайық Бәрі деп, керек. Жұлдыздың балдары. Болмаса мынау жоқ болады, тегістеп шығамыз бәрін. Болды, екеу. Соны түсіндіріп айт. Азанға емес, ертең, короче, кешке дейін жоқ болатын болса. Қазақстаннан шығып кетсін. Кететіндер кете берсін, бірақ сондай қылып тазалап, түсіндіріп айт. Қазір айтса, қазір. Құрысын, азанға дейін. Тыныш. 这就是我们的地方， Жамырама, старшак сөйлейді, 我 болды. 们的家乡。 Тыныш. 你们要赶快阻止。啊，有些人喝酒呢，喝酒呢，污染我们的环境，所以就明天早晨要必须得离开这儿，回国。 Қазір старший келеді ғой, старший. Сен қазақсың ба? Қазақпын. Біз мұсылман еліміз, білесің. Аха. Білесің, мұсылман еліміз. Ала Бұндай, мен бұл жерде бұндай Былай былай айтшы. Кетіп қаласың ба? Былай айт. Бізде ешқандай неміз жоқ сіздерге да, жаман неміз жоқ. Просто Жұлдызды, Чимкентті, қазақ елін босатып, Қытайға қайтыңыздар. Осылай айт, болды. Біз ешкімге тиіспейміз, ұрмаймыз. Бейбіт мақсатта кет, қайтсын, А болды. если қайтпаса, қырамыз, жоямыз. Қайтсын, 我们 кетсін, 就是不 айтсын. 不打你们啊，你们就是安静地就回国，他们的要求说的是。这个话。 Бұл жер мұсылман ел, бұнда пиво ішу, бүйтіп арақ ішу, біздің қыздарды алу, ондай болмайды. Оны да түсіндіріп жөндеп айт. Мұсылман 我们 елі. 就是不 Ше, шулама, шулама. 不能喝酒，还有不能那个啥，不能结婚我们的那个啥，哈族姑娘，他们的要求。 Сіз айтып отырсыз ғой, аналар пақол түсінбей тұр ғой. Шамалы шақырып, айқайлап айтасың ба? Түсініп тұрсыңдар ма? Сұрақ, түсініп тұрсың ба деп сұрайыншы. 他们说你们明白了没有？ Түсініп тұрсыңдар ма? Старший қайсы? Старший келіп тоқта, брат. Міне, старший, старший. Старший, міне. Қайсы? Екеуі, короче. Яп, шықмайды. Брат, күннен де тиіспеңіз. Бұл осыларға айтсай, старшылар. Бейбіт Біз мақсатпен бейбіт, келдік. Бейбіт мақсатта келдік. Қайтсын. Бұндай пиво ішу, арақ ішу, мына жерден келіп, қыздарымызға, біздің қыздарымызды алу. Короче, Мақсаты лишний вообще шум. Не только жақсы мақсатпен де алу. Біз кәпірге бермейміз. Кәпір болмаса да, басқа ұлтқа бермейміз біз. Өз еліміздің Қайтсын, қыздарын. болды, қазір ұйықтай Қайтсын. берсін, біз тиіспейміз. Бұл елді тазарсын қытайлықтардан. бұл жерден дәл осы жерден кетпесе 回国。啊，有些喝酒的，有些还要这个哈族姑娘，就说结婚呢。 Астан мыңдаған Естіп адам жатқан күтіп шығар, отыр мына ар жерде. Жақта естіп жатқан 外 шығар. 面1000多人，你们 Мына жақта мынау Жұлдыздың Қазақ қыздарын қарамасы. Алып жатыр. 有些跟当地的结婚的也有呢。那就 Бәріміз адамбыз дейді. Бәріміз адамбыз. Әркім өз еліне кетсін. Короче, бізге ұнамайды десе болды. Бізге бұлардың жүргендері ұнамайды. Біз қазір жай бексерту мақсатында, сіздер шықпағаннан кейін есіктерін бұзды деген. 你们不出来就说我们门打开了，我们现在也不打你们，也不杀你们。他说 Біз, короче, ешкім тоқтатамайды деп айтсын да. 干脆就离 Ешкім 开 тоқтатамайды деп айтсын да. 明天早晨。 Біз бір Алладан қорқамыз, басқа ешкімнен қорықпаймыз. Өлсек те, короче, Өлсек те келесіздер өлеміз десек. деңіз, болды. 他们说是我们就这么害怕老天爷，人可人不害怕。 Короче, сөйтіп жеткізсін да ар жаққа ше. Қазір Қолым талып кетті ғой. Бар, түсіріп, мына жақта түсіріп. Беттерін түсірмей ақ қояйын, ә? Болды, осымен бітті кино. Міне, бізде осы болып жатқан.